Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қарағандыда күзетшілер сауда үйінің қоймасында 11 жастағы мектеп оқушысын заңсыз ұстаған. Қала тұрғыны Зульфия Кугель 4 жылдан бері сатып алған үйіне қол жеткізе алмай келеді. Қоғамдық көліктерде интернет орнатылмақ. Қарағандыда күзетшілер сауда үйінің қоймасында 11 жастағы мектеп оқушысын заңсыз ұстаған. Белгісіз себептермен балаларын сұрақтың астына алған әмбебап дүкенінің қызметкерлеріне ата-ананың деген өкпесі қара қазандай. Қаршадай қызға кінә таққан сауда орталығының үш күзетшісі қызды қараңғы бөлмеде жарты сағат бойы ұстаған көрінеді. Мәселенің анық-қанығын тілшіміз баяндасын. 11 жастағы қарағандылық Екатерина Аян сауда үйінің күзетшілерінің әрекетінен кейін дүкен аралаудан қалған. Алған азық түлігінің ақшасын төлеген қызды дүкен қарауылдары шыға берісте қараңғы қоймаға апарған. Үш бірдей үлкен азамат қыздың мойнына бір таспаларды көрсетіп, ұрысың деп кінә таққан көрінеді. Алайда жасөспірімнің қалтасына не басқанын өздері де білмеген. Говорит, у него ко мне есть пару вопросов. Мен өзім шош кеттім, үш үлкен аға қоршап алып, сұрақтың астына ала бастады. Қазақ ұлтынан достарың бар ма, мұнағы сен ғой деген секілді. Өткен аптада үстелде тұрған заттарды сен ұрладың деп қорқытты. Не ұрладым деп едім, айтпады. Мен абдырап қалдым. Жарты сағат бойы қамауда отырған Катя таспадағы қыздың шашы қара түр сипаты өзгеше дейді. Айтуынша тек сырт киімі ұқсас болған. Қаршадай қызды сұрағастын алған күзетшілер бойына қорқыныш пен көзіне жас толтырып әрең жіберіпті. Ал ата-анасына хабарласуды тіпті ойламағанда. Когда она мне начала рассказывать ситуацию, у меня просто был стопор. Я вообще не понимала, как. Катя жылап келгенде өзім шошып кеттім. Ойлаңызшы, үш бірдей еркек жарты сағат қызымды қорқытып, ұрланған заттарын мойнын әлмекші. Олар сол сәтте неге бізге хабарласпаған? Неге телефонды Катядан сұрамаған? Енді бойында үрей. 11-де ғана менің қызым. Мен күйеуіммен келдім. Мұндағылар адам жанын түсінетін емес, өз кәсібіне жетік емес. Мен жайдың ақ қарасын анықтау үшін келген тілшілерді Аян күзетшілері дүкеннің маңына да жолатпады. Ушыққан мәселенің ата-анасы үшін маңыздылығын түсінбесе керек, жарты сағат мектеп оқушысын заңсыз ұстаған күзетшілер өзімізді қорқытып бақты. Халатное отношение к вашему обязанности вы так относитесь? Да, если бы халатное. Я расскажу, как вы себя ведете. Я расскажу, как вы себя ведете. Сейчас девушка, ждите его на YouTube. Ал тұтынушылардың құқығын қорғау ұйымының төрағасынан сауда орталығының қызметкерлері заңды бұзды деген жауап алдық. То есть право потребителя в данном случае. Олар баланы тек тәртіп сақшылары келуге дейін ғана ұстаулары керек. Кәмелеттік жасқа толмаған баланы қараңғы бөлмеде ұстау заңсыздық. Оның үстіне олардың баланың ата-анасыз оны сұрақтың астына алуға құқылары жоқ. Десе де 11 жастағы Катяның ата-анасы сотқа шағымданып та қойған. Кәмелеттік жасқа толмаған баламызды заңсыз ұстады деген Надыровтар жанұясы ақырғы шараларға дейін барамыз деп отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Гүлназия Мейірханқызы, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қала тұрғыны Зульфия Кугель 4 жылдан бері сатып алған үйіне қол жеткізе алмай келеді. Шытырман мәселе аукционнан екі бөлмелі пәтерді сатып алғаннан басталды. 2013 жылдан бері үш баланың анасымен соттасып жүрген ол әлі күнге дейін әділдіктің соңында жүр. Екі жақ бір-бірімен келісімге келгенімен сот шешімі бір жақты болмай адамдарды әбігерге түсіруде. Бұл шиеленіскен оқиға 4 жылдан бері өз шешімін тапқан емес. Десе де бәрі заң аясында өтіп жатыр. Зульфия Кугель 2010 жылы аукционнан пәтер сатып аламын деп басы дауға іліккен. Өзі сатып алған үйінен бұрынғы қожайындарын Наталья Литутты шығара алмай әлек. Это годами может длиться. Вот в чем дело. Мен өз қаражатыма сатып алған үйіме қол жеткізе алмай келемін. Міне 4 жылдың жүзі болды. Алғашында тіпті үй менің атымда болмаған. Былтыр ғана өз атыма ауыстырдым. Бармаған жеріміз жоқ. Соттан сот шаршадым шыны керек. 4 жыл ішінде бұрынғы қожайыны мен сот арқылы Зульфия Кугель өзара келісімге келіп, қомақты сомаға да еленген көрінеді. Алайда пәтерден үш баланың анасы Натальяны шығаруға еш қауқары болмай отыр. Ал оның жақтаушы қорғаушысы Наталья Жулинская болса, еш заңға бағынбаған кезіміз болмады деп ақталуда. Керісінше, кәмелетке толмаған ананы үйден қумай қалдыруға болады дегенді алға тартып бағуда. Непосредственно Карагандинским областным судом отменено постановление, в результате которого Кугель, получается,
является собственником и квартиры, и на сегодняшний день она получила 3 миллиона тенге. То есть как бы вопрос этот не решен в судебном заседании и будет рассматриваться у судьи Дарибекова. Вот. Мы просим удовлетворить заявление Летута по вновь открывшимся обстоятельствам и решение районного суда Казбекбийского района о выселении Летута отменить. Ал қарсыз жақ қорғаушысының да бұл тұрғыда өз пікірі бар. Судьяның шешіміне таңқалған ол, бұмен тоқтамай апелляция түсіреміз дейді. Вот уже 4 года как мы судимся, пытаемся с ним взыскать наши денежные средства. Мы 4 года судимся. И в данном случае мы, я считаю, что это определение было вынесено незаконно. В любом случае будем его обжаловать. Последующее основание, что при рассмотрении о выселении Летута знала о том, что было вынесено определение о принудительном исполнении мирового соглашения. Никто не засмотрит внимание о том, что в этом мировом соглашении есть 4 ряд условий. 4 условия. Не одно условие, как ссылается здесь все. Есть 4 условия. И в четком определении апелляционной инстанции было написано в постановлении, что в случае неисполнения условий. Ал Зульфияның пайымдауынша, Летуттың үстінен 9 алаяқтық іс қозғалған көрінет, алайда бұл осыдан бұрын оқиғалар екен. Әйел жазықсыз, халықты алдап, енді 3 баласын сылтауратып, аянышты көрінген Летутқа үйін бермеймін дейді. Жақында ол бас прокуратураға арыз жазыпты. И у нее все шито-крыто поэтому. И это годами может длиться. Вот в чем дело. Самое страшное, что в этом деле. Уже ведь никто не помнит, что вы с 2010 года судитесь с ней по тому вопросу, что она должна вам деньги. Уже никто об этом не смотрит. Все судят того, что я, зверь, выкидываю женщину с 3 детьми, несовершеннолетними, из ее квартиры. Понимаете, я. Уже смотрится, рассматривается этот аспект этого дела. Шетсе бала жағасымен шатырсыз қалдыруды жөн санамады ма, сот отырысының соңында судья Летутты біраз уақыт сол пәтерде болады деп шешті. Суд определил удовлетворить заявление Летута об отмене решения районного суда номер 2 Казбекбийского района города Караганды 27 ноября 2014 года по гражданскому делу по иску Кугель Зульфии Балтабаевны к Летута Натальи Викторовны о выселении. Отменить решение районного суда номер 2 Казбекбийского района города Караганды 27 ноября 2013 года по гражданскому делу по иску Кугель Зульфии Балтабаевны к Летута Натальи Викторовны о выселении. Ал Зульфия Кугель енді прокуратураның көмегіне жүгінбек. Летутқа қатысты істі апелляцияға беремін деген екінші жақ бар қаражатына үй алып, баспанасыз қалу, ақылға қонымсыз деп өкініш білдірді. Гүлназия Мерханқызы, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілермен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галдек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Наурыз мерекесі татулық пен бейбітшіліктің бастауы. Осы мейрамға орай қаламыздың мүмкіндігі шектеулі балалардың арасында жүректен жүрекке атты акция өткізілді. Шараға аталмыш оқу орнының оқушылары мен ата-аналары қатысты.
Қарағанды облыстық тірек қимыл аппараты зақымданған балаларға арналған мектеп-интернатында өткізілген акция жоғары деңгейде өтті. Шараның басты мақсаты кемшілігі шектеулі жандардың қоғамнан алшақ кетпеуіне дем қосу. Дүние есігін кемтар болып ашқан балалар акцияның өту барысында бір серпіліп қалды. Би билеп ән де салды. Ұйымдастырушылар жағы болса, мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған осындай игі шаралардың қатары көбейгенін қалайды. Жалпы осы шара наурызға қарсы балаларға жүректің жылуын сыйлауға өткені мүмкіндік шектеулі балалар өте қоғамда қамқорлық аз көрінеді. Үлкен адамдар үкімет көп көңіл аударса деп сондай шараға қолдану. Өздерінің өмірге кемтар болып келгендеріне еш қиналмастан мойынсынған балалар өнерге де бір табан жақын екендіктерін көрсетті. Бүлдіршіндерін аталмыш мектепке берген ата-аналарда оқу орнының қызметкерлеріне алғыс айтуды ұмытпады. В Наурыз желаем крепкого здоровья, счастья, здоровья, успеха всем. И большое спасибо нашим учителям, всему коллективу за их поддержку, то, что наших детей не оставляют. Всегда помощь всегда от них хорошая чувствуется. Большое спасибо за их терпение. Жүректен жүрекке тақырыбында өрбіген акция кемшілігі шектеулі жандардың бойларына қуат беріп, кеуделеріне шуақ нұрын төккендей болды. Мақсат Бисенаев, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Октябрь аудандық үйге әлеуметтік көмек көрсету бөлімі мүгедек жандарға арнап қайырымдылық шарасын өткізді. Онда жүйке жүйесі ауыратын 40 адамға мейрамханада тамақ берілді. Наурыз мейрамына орай қазақтың салт-дәстүрі көрсетіліп, мүмкіндігі шектеулі жандар ұлттық ойындар ойнады. Октябрь ауданында мыңнан аса үйге әлеуметтік көмек алатын адам тіркелген. Олардың ішінде 730-ы жалғызбасты адамдар, 132-сі 18 жасқа дейін, 80-і 18 жастан асқан мүгедек жандар. Мейрамханада жүйке жүйесі ауыратын 40 мүмкіндігі шектеулі жанға тамақ беріліп, ұлттық ойындар өткізілді. Үйге әлеуметтік көмек көрсету бөлімінің басшысы ұлттық дәстүрді жаңғыртып, шара аясында осындай отбасындағы бүлдіршіннің тұсауын кесті. Жүйкесі ауыратын жаңағы бастан жүйкесі ауыратын адамдар кішкене енді ол кісілерге сондай көмек керек, сондықтан да біз олар көмек жасаймыз. Ол жаңағы оларды әкеп отырған біздің жаңағы әлеуметтік қызметкерлер өздері жетектеп, өздері жаңағы көмек көрсетіп осындай қайырымдылық акцияларына әкеліп отырады. Қаламызда ағымдағы айда 100-ге жуық қайырымдылық шарасы өткізілуі тиіс. Мұндағы негізгі мақсат осында игі бастамалар арқылы елеусіз жандардың қоғамдағы белсенділігін арттыру және көпшіліктің оларға деген жылы көзқараспен қарау қажеттігін көрсету. Аслан Төлебаев та жүйке жүйесі ауыратын балалардың бірі. Асланның анасы мұндай шара ұйымдастырып жатқан әкімшілік қызметкерлерінің ісі құптарлық дүние дейді. Біздің балаларымыз енді үйде әкешеміз, әкеше болғаннан кейін оларға қолымыздағы бәрін береміз, бірақ оларға артық көзқарас былай орысша айтқанда внимание жеткізбейді. Соған енді балаларға ылғи осы әлеуметтік үйдегі көмек ұйымы әрқашанда көмектесіп тұрады бізге. Көпшіліктен оқшау, өмірлері көлеңкеде өтіп жатқан жандардың қоғамда өзіндік орындары бар. Мұндай адамдарға дені сау жандардың мойын бұруға уақыты болмай жатқанымен сонда да мүгедектердің келешектен үміті зор. Жаңабек Нарып, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қоғамдық көліктерде интернет орнатылмақ. Филар Қазақстан компаниясы Октябрь ауданы әкімінің өтінішімен автобустарда интернет желісін пайдалануға мүмкіндік беретін Wi-Fi-ды іске қосуда. Жаңа жоба нөмірі 2-ші, 3-ші, 5-ші автопарктердің көліктерінде болады. Ақпараттық технологияның дамуына орай интернет желісі ұялы телефон, смартфон, планшет тағы да басқа электронды құралдарға тегін қосылады. Тұтынушыларды жалықтырмас үшін жарнамаға 5-7 секунд қана уақыт беріледі. Интернет байланысы жылдың аяғына дейін жолаушылар көп жүретін 100 автобусқа орнатылуы тиіс. Келесі айдан бастап тәжірибе ретінде 10 жолаушы тасымалдаушы транспорттарға Wi-Fi-ды қосу жоспарлануда. Бұл шара кәсіпкерлерге, іскер жандарға таптырмас мүмкіндік дейді компания басшылары.
в рамках этого проекта. Қарағанды қаласындағы барлық автобустарға Wi-Fi желілік байланысын орнатуды жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар ақылды аялдамалар да келешекте қолданысқа енеді. Онда қоғамдық көліктердің қай уақытта келетіні көрсетілетін болса, интернет желісі арқылы қаланың автобустардың жүру картасын көруге болады. Екатерина Айдова отанына оралды. Әлем спортында қазақ елінің көк туын желбіреткен спортшы бүгін студенттермен кездесті. Олимпиада ойындарының қатысушысы жастардың сұрақтарына жауап беріп, әңгіме өрбіді. Екатерина Айдова екі мәрте олимпиадаға қатысқан еліміздің беткестар спортшылары қатарында. Бахтияр Артаев, Майя Манеза аға әпкелерінің жолын қуған Екатерина олимпиада алтынын бағындырам деген арманына үшінші рет қол созуға дайындық үстінде. Еліміздің құрама командасын баптайтын, бапкерден тәлім алатын спортшымыздың жеңіске жетеріне сенімі мол. Тіпті кезекті олимпиадада өзінің мықты екендігін дәлелдегісі келетіндігін де тілге тиек етті. У нас в Караганде очень много. Мен кезекті үшінші олимпиадаға дайындалу үстіндемін. Орта жолдан тоқтап қалмай, мықты екендігімді дәлелдеп келемін. Тіпті үздік ондықта қызықтырмайды. Оңай жаңғақ еместігімді көрсетіп, көптен күткен медаліме қол жеткізсем деймін. Жарыс алаңында елім деп терін төккен спортшыларымыздың қатарын осындай талантты жастарымыз жалғап келе жатқаны көңіл көншітеді. Спортшылар қауымы шаңырағының басшысы Нұрманбек Рамашев небір талантты жастарды тәрбиелеп шығарған шәкірттері жайын мақтанышпен айтады. Кезінде Головкинге, Сапиевке, Карповқа, тағы да басқа бірнеше спортшыларға осындай жағдай жасалынып, олар үлкен жетістіктерге жетіп еліміздің туын көтерген азаматтар. Мен сенемін, Екатерина Айдова да солардың ізгі жолымен ары қарай сол жақсы дәстүрді ары қарай жалғастырады деп. Бүгінгі кездесу студенттерге өте ұнап жатыр, көп сұрақтар туып жатыр. Екатерина да өзінің болған жерінен, болған олимпиададан қызықты мәселелерді айтып, жақсы түсініктеме беріп жатыр. Мақсат Бисенаев, Ғабиден Құрышбек, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін сағат 20:20-да арнамыздың жаңа бағдарламасының тұсауы кесіледі. Тілтану атты жобаның мақсаты қазақ тілінде таза әрі сауатты сөйлеуді насихаттау болып табылады. Облыстық тілдерді дамыту жөніндегі басқармасының тапсырмасымен жүзеге асып жатқан бағдарлама телесабақ түрінде өткізіледі. Міне-міне, мына жерден жаңағы жерге қош. Мына жерден конусы направлен сет жүру керек, жарып жүру керек. Иә, дұрыс айтасың, жоғарыдан есек. Шығармашылықты бағдарламаның алғашқы санын дайындап, соңғы пысықтау жұмыстарын жүргізуде. Тың жобаны жүзеге асыру күрделі жұмыс, сол себепті үлкен жауапкершілікті қажет етеді. Бағдарлама телесабақ жанрына жақын болғандықтан көрерменге түсінікті әрі қызықты болғаны жөн. Сондықтан мемлекеттік тілді меңгерту мақсатында дайындалып жатқан бастама ұйымдастырушылардан терең білім мен тапқырлықты талап етеді. Енді бүгін көрерменге жол тартып отырған осы бағдарламамыз жалпы үлкенге болсын, кішіге болсын, қоғамға болсын осы тілдің тазалығын көрсету мақсатында үлкен септік тигізеді деген ойдамыз. Сонымен қоса осы облыс тілдерді дамыту жөніндегі басқарманың басшылығын алғысымды білдірер едім. Себебі осы жобаны жарыққа келуде, осы жобаны көрерменнің алдына алып шығуда бізге үміт артып, осы бағдарламаны бізге табыстады. Енді Алла жазса, бүгіннен бастап көрерменге жол тартты бағдарламамыз. Енді жылдың соңына шейін осы бағдарлама әр апта сайын жарыққа шығып отырмақ. Күнделікті тұрмыста әрқайсымыздың қазақ тілінде шұбарлап сөйлеп, таза қазақшадан шала қазақшаға көшкеніміз жасырын емес. Ал жастардың қазақ тілін біле тұра бөтен сөзбен тіл сындыратын да үйреншікті көрініске айналды. Сондықтан бағдарламаның басты мақсаты қазақ тілінің көркемділігін көрсетіп, мемлекеттік тілде пікір алмасуды насихаттау. Бұдан бөлек бағдарлама барысында көрерменге әр салаға қатысты терминдердің қазақша аудармалары мен баламалары да ұсынылмақ. Бұдан бөлек бағдарлама барысында көрерменге әр салаға қатысты терминдердің қазақша аудармалары мен баламалары да ұсынылмақ. Біз жыл бойына түрлі салада күнделікті қолданыста жүрген өзге тілдегі сөздерді анықтап, оның қазақша баламасын ұсыну арқылы тіл тазалығы үшін күреспекпіз. Замок, сырма, зарядка, таңғы жаттығу. Жыл бойында бағдарламада балабақшадан бастап, өндірістік ошақтар мен қоғамдық орындардағы тіл қолданысы көрсетілмек. Қойылымдар күнделікті көзіміз үйреніп жүрген жағдаяттар негізінде құралған болғандықтан, мұндағы кейіпкерлер бәрімізге таныс. Жоба қазақ тілін үйренемін дегендермен қатар, қазақ тілін білемін деген қандастарымызға да көп септігін тигізбек. Олай болса, тілтану бағдарламасын бірінші Қарағанды телеарнасының кешкілік эфирінен әр аптаның сәрсенбісінде сағат 20:20-да тамашалай аласыздар.
Саран қаласында қазақ күресінен бірінші турнир өткізілді. Бұл дода облыс біріншілігіне іріктеу. Саран қаласының колледжі мен жергілікті спорт мектебі ұйымдастырған жарысқа 100-ге жуық палуандар қатысуға ниет білдірді. Толығырақ тілшіміз мәлімдесін. Қазақстан барысы турнирінің өткізіліп жатқанына небәрі 2 жылдай болыпты. Мықтыға берілетін 150 мың ақш долларына қол жеткісі келгендердің саны да артты. Осы уақытқа дейін шағын қалада тек Грек-Рим күресі ғана өткізілсе, енді оның қатарына төл күресіміздің майталмандары да қосылды. Алғашқа наурыз мерекесіне Ақтөбенің қарның жарылған күні соған байланысты мына қазақ күресі өзіміздің ұлттық күресіміздің алғашқы жарыстың басталуы. Бұл мынау спорт мектебінің балаларын жасөспірімдер олимпиадалық резерв мектебінің күрес залында өтіліп жатыр. Дүбірлі додаға 100-ге жуық жас палуан қатысып, жүлделерді сарапқа салуда. Көбінің жастары бар жоғы 19-да екен. Спортшылар 5-1-дей салмақ түрі бойынша бақтарын сынады. Жеңіске жеткендер арнайы сыйлықтар мен сарыарқа барысына жолдамаларға ие болмақ. Саран қаласында анандай үлкен дүбірлі наурыз мейрамын арнап жарыс өтіп жатыр. Ол Қазақстанда өткізілген қазақ барысы. Әр ауданда өтіп жатқандықтан Саран біз Саран барысы деп, Саран колледж барысы деп бірінші рет ұйымдастырып жатырмыз. Бірақ жарыстардың төрінен көрінген бірнеше күрес түрімен дайындалатын Дәурен Амантайып бүгінгі бәсекеде түйе балуан атағына қол жеткізді. Саранда өтіп жатқан қазақ жарысы, бірінші рет өтіп жатқан қазақ жарысы жарысқа қатысып отырмын. Осы қазір түйе балуанның күресім. Осы бірінші рет өтіп жатыр Саран қаласы көжін барысы. Неше жыл болды енді? Осы күрестермен айналысып жүрмін. Осы алдында айналысқанмыз. Спорт школында оқыдым, осында оқуға түстім. Алғаш рет ұйымдастырылған Саран барысы келер жылдары да жалғасын таппақ. Болашақта қатысушылардың саны көбейіп, жүлделердің де көлемі ұлғаймақ. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Ерін Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі айтарымыз осы. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықтар жүрсін.